Елімізде 10-шы желтоқсан адам құқықтарын қорғау күні аталып өтеді. Бұл атаулы күн Біріккен Ұлттар Ұйымының бекітуімен 1950 жылы енгізілді. Адамдардың барлығы еркін және тең, конституция негізінде құқықтарын білуі шарт. Нөмір 34-ші мектептің жоғары сынып оқушыларына адам құқығы жайлы ақпарат берілді. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Мемлекеттің басты байлығы адам. Еліміздің бас құжаты конституция баптарында айқын жазылған. Әр азаматтың жеке мүддесі қорғалуы керек. Бұл жайында нөмір 34-ші мектеп қабырғасында өткен кездесуде айтылды. Всегда нужно повышать свою грамотность. Сіздер әрдайым сауаттылықты арттырып, заң баптарымен таныс болуларыңыз керек. Сондықтан мен сіздерге бұл тұрғыда бірнеше сұрақ қойғанда жөн санаймын. Мектеп басшылығы мен ұстаздар сіздердің сөмкелеріңізді тексеруге құқылы ма? Жоқ әрине. Бұл сіздердің жеке заттарыңыз. Немесе, мұғалім сіз айтқан құпияны жария етуге құқылы ма? Әлде сіз алған баланы айтуға рұқсаты бар ма? Мысалы, шетелде оқушының бағасы қағазға жазылып, жеке беріледі екен. Тогда только кто-то может проверить вашу сумку и так далее. Басқосу еркін пікір алмасу форматында өтті. Шәкірттер өз ойларын ортаға салды. Заң баптарымен жақсы таныс екенін айқын көрсетті. Менің ойымша, заң бұл қоғамның негізгі тірегі. Қоғам деп отырғанымыз біздер. Конституция елдің барлық ережесі жинақталған мемлекеттің негізгі құжаты. Сондықтан біз оны атазан деп құрметтейміз. Әр адам өз елінің де өзге елдің де заңына бұғынуға міндетті. Құқықтық сауаттылықты арттыратын осы сынды сағаттар өңірдің барлық мектептері мен колледждерінде ұйымдастырылды. Әйгерім Тоқпанқызы, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.